су келетін Қарахан бастау жақтардан. Мына жақтардан не деген су келетін Ақбастаудан. Мынау Талдыбастаудан не деген. Мына жерде Ақжар, Көзатадан не деген су шығады. Жоқ қой барлығы адам болды. Сонда астына түсіп жатыр ғой енді. Мынау жатыр ғой, мына судың бәрі мынау жатыр, пәсте жатыр. Рахаттан бұлар дәріге араласып, сыртқа шығып, келешекте қиын болады енді. Қиын жағдай. Мұны мүмкіншілік болғанша әрекеттен тоқтатуға кірісуіміз керек. Тоқтатпаса қиын жағдай болады. Бұлардың несі кетіп жатыр, тасталады, ала ертең кетеді де қалады. Зардапты біз шегеміз, біздің ұрпақтар шегеді, бала шаға. Не істеймін басқа? Су жоқ, мынанға сағыш мен киім жуамайын басқа. Мала киімдер кір. Тұрысымыз мынау осы. Күйеуім жұмыс істемейді, мен жұмыс істемеймін. 4 баланың ақшасын қарап отырмыз. Су жоқ, киім жуатын су жоқ, алға ішетін су жоқ. Ақтынарамыз суды. Қанша болды су жоқ, өшіп қала береді, өшіп қала. Түнде бірақ келеді, агород еге алмаймыз ештеңені. Көріп тұрсаңыз жаман шөп өсіп жатыр. Мұны балам түрі мынау, жағдай осы. Міне колонкада су жоқ. Вообще су жоқ. Оны құмғанға су құйып әкеп, бетіміз жуамыз берге. Одан кейін неде? Неде тағы дыс жоқ. Су жоқ міне. Су жоқ. Яққа суды бұны ішеміз. Тамақ істейміз бұған. Одан кейін мына бассейнге құйып аламыз. Ыдысымыз болмағаннан кейін, дәу ыдыс болмағаннан кейін бассейнге толтырып аламыз. Бұған кір жуамыз. Кір жуады балдар, жуынады, суды алып, одан кейін есік алға шашамыз, сөйтіп қолданамыз бұл бассейндегі суды. А пляктағы суды тамаққа, шайға, соған жаратамыз суды. Колонкада міне сенбесеңіздер, колонканы ашып кетейін. Мына колонкада бір тамшы су жоқ. Бір тамшы су жоқ. Ол түнгі сағат 1-2-де келеді. Соны ұйықтамай күтіп отырамыз. Келгеннен кейін барып, мыналарға толтырамыз суды. Сол. Үйге шелекпен апарып, су апарып, шелекпен апарып, ыдыс аяқ жуамыз күндіз. Шелекпен апарып, пляктан құйып апарып жуамыз ыдыс аяғымызды. Сол қиыны. Сколько лет так уже живете? Бір 10 жылдай болып қалды. Қалай күн жылыды. Қысым анан суды ағызады ол арықтың суын. Ал қалай күн жылыды, бізде су проблема болады. 10 жылдай уақыт болды өйстіп өмір сүріп атқанымызға. То есть, получается, вы вот 10 лет так каждое лето? Иә, каждый летте осындай қиыншылық болады бізде. Кей кезде ішетін суда табылмай қаламыз. Әкелеміз, ар жақтан, Қотырлақтан, анаяқтан машинамен алып келіп, сөйтіп ішеміз суды. Актörüm afalardan basın. Gel nakımızdan al. Zor актörün kız kaç iki var. Adem. Где қымыз там коронавируса нету. До 3 дней. Точно. Казахский вакцина это қымыз. Это не мусор, это специально добавляют. Айдыңыздар. Күйгөл деген айдыңыздар. Мусорда бөлек қымыз. Ішін шай. Казахи говорят, 3 года вакцину придумывать. Постоянно выходит қымыз. На место вакцины қымыз выходит. Асқар. Осы Алғабас ауылында туып өсіп, осындағы совхозда қызмет етіп, зейнеткерлікке шыққан адаммын. Мынау жас кезімізде айтатыны оқығанымыз келешек ең бірінші проблема бұл су, ауыз су деп. Сол кезде таңғалатын едік, неге осындай ағып жатқан ауыз су ада болуы мүмкін, таудың суы неге ада болады деп. Міне сол қазір басымызға келіп жатыр. Міне осы Алғабас
ауылында үштен бірінде қазір осы су жоқ. Есігінің алдындағы үйіргерлік жерін суғаратын су жоқ. Есіктің алдына егіп алатын ілгердегі помидоры, картошкасы, жаңағы бәдреңі дегендей, картопы дегендей соны суғара алмай отыр. Себебі ауыз су жоқ. Ал мынау екі ауылға аздап су барады. Одан мына таудың, Қазығұрттың суынан емес, осы сайдағы бұлақтардың суы келіп жатыр. Ал енді Қазығұрттың суы неге құрып кетті? Қазығұрттың суының құрып кету себебі мынау жанымызда Ақбастау деген ауыл бар. Шымкенттегі үлкен сем завод сол жерден шикізатты, тасты сол карьерден алады, Ақбастаудан алады. Қаншама уақыттан бері сол айтылып жүр, сол атуды тоқтатсын деп. Атуды тоқтатып, экскаваторменен тасты алсын деп. Жоқ, өйткені себебі ату оларға тиімді. Жекеменшік компания қазір, мемлекеттік компания емес, жекеменшік компания. Француздар алды, одан итальяндар алды, одан енді қазір естиміз немістердің компаниясы басқарады деп, семзаводты. Оларға ату тиімді, өйткені үлкен шығын шығармайды, атып көп тасты, пәленбай тонна тасты жердің бетіне қопарып шығарады атқан екен. Не деген күшпенен? Ал сол мына жердің қыртысын бұзып, жердің структурасын бұзып, ағып атқан суды басқа жаққа қашырып жібереді. Это получается вот уже Когда здесь большой гора был вот такой, высокий, когда первый взрыв был, нас дом, ну, казахский, там, маленький, вот это, кибиток, короче, кибитки. От нас из дома выгоняли на сверху. Пока вот это, как называется, взрыв не закончится. Как взрыв кончится, они проверяют, который дом трещение взял, который дом упал, потом нас пускали. Вот такое было первоначально. Вы тоже Здесь- здесь жили в том А я живу здесь родился. Мои отцы, деды, от деды, матери, все здесь живут. Вот видите, расстояние могила какой-то 10 метров. 10 метров. Вот все они здесь, наши родители. То есть это с детства так было. Но Я вода здесь- была, да? Я здесь 51 года родился. Здесь родился. Я. Вон вот это аул. Вот здесь родился. Это карьердің былайша айтқанда несі ауылдан өз Просто заңда отодвигает, да? Отодвигает со временем аула, да? Карьер, получается. Они все дальше, да? Правильно? в законе есть 1000 метров расстояние надо быть. Километр, да? А расстояние 400 Километр. 400 метров около. Вы еще говорили, что у него, то есть по идее его давно надо было закрыть, да? Да. То есть есть какой-то срок, У то есть него сколько-то нет, лет? на 50 лет. 50 лет. Они 12 лет сверху уже снимают. Лишний берет, лишний. 12 лет. То есть по идее должны были на 50 годах. 50 лет. Они уже 62 года, 63 год пошел уже. Почти 13 лет слишком они как сверху получают. После этой смотришь на Раньше вот здесь жили, в старом доме. Видите, какой старый он. Потом новый дом строили. Весь в 2009 году строили вот этот дом. Новый дом. Даже септик еще не строили, видите, все этот. Видите, какой от взрыва вот такой трещины у нас. Видите? Видите, какой трещины от взрыва вот это все. Новый дом, еще септик не строили еще. Видите, вот такой трещин. Вот эта трещина, видите? А расскажите, от какого взрыва? Вот, который горный цех этот. Взрыв сделает же карьер новый. Взрывает же камень.
когда взрывает, вот все стеклоларындагы трещина землетрясение болады. Есіктердің бәрі сақ деп ашылады. Поэтому вот такие трещины получаются у нас. Видите, там ішінде де бар, bu жақта ішінде бәрінде бар. Ладно, именно осы көрсетіп жатырмын. Бұл Ақбастаудың бір проблемасы. Бұл не жақта Ақбура деген, осы таудың бауырында Ақбура деген бұлақ бар. Сол бұлақтан, мынау қазығыр ауданынан Ақжар, Шана, Еңбекші, Тоғылып, Ақбұлақ 5 ауыл содан ішеді. Қазір ол жаңағы Ақбураның суы да тартылып, қазір сол елдерде су жетпей, өткенде бір телевидениеде көрсетті. Су жоқ, таласып бір құдықтан су алып жатыр. Жаңағы төбелесіп жатыр жаңағы балдар. Жаңа тұрмысына таудың арғы бетінде, таудың арғы бетінде тұрған, ол жерде де 4 ауылдың суы тартылып, олар да қазір кеп жатыр. Олар да осы жаққа келіп, неге кеп жатыр. Соңғы жақта Алғабас, Ағайдар, Өденлей, Киелі тас, бәрінің су осы таудың бөктерінен баратын оларға. Олар да суға тартылып, ішетін малдарына су табылмай, өздері ішетін су табылмай. Жарылыстың кезінен мына бұлақтар тартып кеткен. Вот здесь, в этом доме, допустим, нет отца. В Кулькенте есть такое озеро там у нас. В честь него переименовали нас Кулькентом. Озеро называется Кулькентом. Получается, поселок живет за счет овощей, которые выращивают. Овощей и животное, скот. Ну, такие живет люди. А куда возят? Чимкент? Нет, в Чимкент, да. И в Россию. Много здесь вот. У нас картошки выращивают тоннами. Раньше тоже покупали, да, арендовали в других селах землю, чтобы наращивать овощи. Мы же народ живем за счет овощей, скота. Как вода отсутствует, уже влияет, да, людям, что надо купить в других селах арендовать земли, гектарами арендуют, да. Ну, за гектар мы платим 150 тысяч. За аренду гектара Да, земли. за гектар. Ну, допустим, житель сельского покупает 2-3 гектара. Считайте, вот 450 тысяч получается. Это проблема, потому что вот воды нет у нас, да? Земли есть, просто воды нет, чтобы поливать, да? Так как мы живем за счет этого. А сколько овощей приносит? Ну, когда вода есть и большой огород. Ну, считаю, сколько, да? Вот, с гектара, по-моему, 30-40 тонн болгарский перец. Угу. С гектара 30-40 тонн. Да, 30 тонн. Ага. Ну, баклажанов не знаю, сколько входит. Если смотреть, как моя папа, нормально получится. А, да? Да. И, а в деньгах это сколько? А в деньгах вот зависит, сколько стоит, да, килограмм. Ну, приблизительно за сезон. Сейчас вот почем? Миллион Последний раз смело получится. Миллион? Да, миллион смело получится. В детстве пили мы отсюда. Дальше пили. Yaşımızda içerdik tanışsız Bu ауыз суда болған огород суы да негізі огородқа, бірақ ауыз су ішіп жүргенбіз. Колонка болған емес та. Енді әлде де төмен жақтарда адамдарда колонка жоқ. Әлде де ішіп жатыр бүгінгі таңда да. Осы суды ішеді. Иә, осыны ішеді. Адамдар шомылып жатқан. Осы суды ішеді, шомылып жатқан жол бағана мусорларын көрдіңіздер ғой? Арықтың іші сондай мусор, соны ішіп жатыр қазір. А это озеро всегда здесь было, да? Это подземная вода или откуда? Да, подземный. Вы пытались выяснить вообще, насколько это законно, что кто-то взял и закрыл озеро? Как-то выясняли? Обращались куда-то в органы? Но Аким сказал, не наша компетенция
не входит в нашу компетентность. Мы не сможем, да, влиять на это. Потому что договор был составлен свыше. Свыше был составлен договор. Еще это земли, которые вот отдыхательные земли, не нашим силам находятся. Это не наши сельские земли. А чьи это? Чьи земли? Карабулакские сказали. Земли карабулакские. А именно вода наша. Потому что купить озеро невозможно, ну такого не может быть. Да, они сказали, что мы не купили, мы арендовали, сказали. Бизнес же это, бизнес. Здесь вот на нем говорят, что рыбы есть. Нельзя отпустить уровень воды. Какой уровень воды? 14 или 7 метров у него. Глубина 7 метров. Пусть до 3,5 отпускает. Хватает же, затопит наш аул. Если до 3,5 метров отпустит длину. Затопит наш аул с водой. Видели же, мы снимали же внутри этого арыка. Такой проблемы не было бы. Наверное, они зону отдыха сделали. Под подкрытием этот рыболовный бизнес. Просто подкрытие это. То есть даже не рыбное хозяйство, а просто зона отдыха. Да, просто живут, видите, люди отдыхают, купаются, шашлыки делают, там, плов. Чего хотите есть там. Просто платите и все. Даже если вот не будем платить, нас не будет пускать туда. А сейчас попробуйте мы хотим воду открыть. Ой, такой хай-фай начнется там. Мы уже 3-4 раза вышли сюда с народом. Даже не пускали нас. Проблема в чем? В воде, в Колпинке нет воды. Вот пришли у вас спросить. Жители местные говорят, что из-за зоны отдыха. Вы как считаете? Старожилов надо вызвать, вам подробно объяснили. А вы как считаете? Вопрос. Это родниковая вода. Вода родниковая. Никем не регулируется. Регулируется одним богом. Правильно? Ну, да. Природа сама регулирует, сколько вода выходит. Этот водоем разбросанный. Под водой Подземные. Если вот этот снизит вот этот уровень, все это родники, это трава закроет, мусор закроет. Старожилы об этом знают. Были свои времена, вот эту воду спустили, все родники вот закроются, еще меньше станет. Здесь вода еще меньше станет. Здесь проблема не в этом роднике. Вопрос, отсюда вот, если давайте я вам покажу, с речки Аксу добавляется вода к этому населенному пункту. В реке Аксу в данный момент воды нет, не поднимается. Только потребляет вот эту воду. Поэтому у них меньше. Я никак вот перегораживать эту воду не в силах. Это природа дает. Сколько она дает, сколько мы получаем. Видите? С моим приходом, наоборот, я здесь благостроил. Здесь вот пастбище, скотомогильник и так далее, и так далее. Я сейчас огородил, никого не пускаю. Вот это людям не нравится. Но я запустил рыбу. Рыбу, именно травоядную рыбу запустил. Травоядная рыба вырастет на этом родниковой воде. Вообще промысливать нельзя. Не растет. Не растет. Здесь именно запустил для того, чтобы чистить озеро. На 15 миллионов на сегодня я запустил сюда рыбу. Белый амур. Чтобы чистить карп, да. А вы можете убрать его? Чего убрать? Чтобы снизить чтобы не поднялся, да, уровень? Уровень озера не поднялся? Да. Я уровень озера не поднимаю. Я вам говорю. Как думаете, вот уровень вот так озера стоит дальше? Уровень стоит. Нет, его же чистить. Видите? Проходит же. Смотрите. Вот после того, как они начали поднимать этот вопрос, якобы там. Я сейчас открыл вот дамбу. Я дамбу, ремонт сделал, эту дамбу. С дамбы полностью протекал. В Аксу протекал. Я дамбу ремонт сделал. Сейчас я вот трубу поставил, трубу. Вот через это вот он ниже, чем этот, ниже. Я открыл, все равно. Так, никаких нету. Наоборот, мы теряем, оказывается, наоборот, там, в этих ямах мы теряем. Проходит же.
Вот тут тоже есть, да? Труба лежит. Это самая низкая труба. Это в советские времена установил завод «Живмаш». Я попробовал его открыть тоже. Давление, уровень озера упало. На 1,5 метра упало. Но, однако, родники закрылись. Вот. Поэтому мне старожили говорят, ты вот это закрой, говорит, а то мы, говорит, озеро потеряем. Да. Старожили приходят, которые 70 лет здесь живут. Они говорят, вот, ты что, говорит, вот это открыл? Потому что родники, говорит, сейчас закроются. Родники натоптает скот. Я говорю, наоборот, подними, говорит, уровень. Я вот закрыл, поднял. Обычно вот через это проходит. Они теперь же рядом с нами не живут, им же похрен. Вокруг озера земля находится в частной собственности. Вокруг озера. Да, вокруг озера. Кроме, есть один участок, оспариваем в суде. Судья оспаривает, но наш, в принципе, вышло решение суда, он обжалует в нашу пользу. То есть вокруг озера полностью мое, я на озеро подал потом заявку в аренду. Сейчас долгосрочную аренду мне передали, потому что полностью вокруг земли я являюсь хозяином. Да. Не я, компания. Еще вопрос есть? Спасибо, все. Халықтың бәрі түсініп жатыр, сен түсінбей жатсың бұл жерде. И вот летом наш южный организм, он рассчитан на то, что мы должны хорошо пропотеть, 45-47 градусов, и хорошо наесться вот этого всего. Сейчас пошел, значит, абрикос в этом году ушел, яблоки, арбузы, дыни 12 сортов у нас, дыня пошла, виноград вот здесь везде вокруг 150 тенге килограмм, прошлогодний цена. Виноград, тайфи розовый. И все дальше пошло, персики, мерзики. И мы просто должны за лето набраться, успеть вот этого всего. На солнце сваренное. А то, что здесь шашлыки, машлыки, это вы дома покусите. Это озеро. Это проблема глобальная, тем более центральноазиатская. Вы думаете, что это Этот вопрос, климата, да? это 1000%. Вам причину все надо искать глобальное потепление. Ледники на Тайшане почти все. А как решать эти проблемы? Вы как считаете? Так, решать эту проблему двумя способами. Первое, остановить глобальное потепление. Что, по-моему, усилиями журналистов это сделать очень трудно. Это дело должны делать политики. Даже они не могут договориться. А если не брать так глобально, а брать регион, вот вы здесь живете, вы видите, как меняется жизнь людей, как вождь? Я, будучи блогером по биксарской породе, по вот именно в овцеводстве, в животноводстве, в этом году очень остро Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан столкнутся с проблемой засухи. Засуха это и есть годовое количество осадков, по большому счету. Вот. И проблема, я так думаю, не решится, она будет только усугубляться. И наша задача под нее адаптироваться. Вот то, что сейчас происходит с этим каналом, этот вопрос не решится. Ни после вашего приезда, ни до вашего приезда. К нему надо адаптироваться. Как-то рассчитывать расход воды, планировать что-то. Так, чтобы ее просто по грядкам опускать и во дворах. Это кто должен делать? Власть или кто? Кто должен этим заниматься? Наверное, власти местные или кто? Ну, однозначно этот вопрос, кто этот вопрос должен заниматься, это раз, и кто его решит, это два. Это очень тяжелый вопрос, потому что он усугубляется. Узбекистан в этом году планирует построить сеть водохранилищ, так как у них проблема с водой острее, чем у нас. Аграрная страна. И сейчас, получается, эта вода будет там на определенные коллекторы накапливаться, как у нас в Коксарае. Кыргызы там у себя что-то тоже изобретают. Но ситуация ежегодно острее и острее. В этом году была острая ситуация в Баткенте между кыргызами и таджиками. Вы знаете, да, из-за воды. Из-за воды конфликт, да? Из-за воды. И все практически конфликты Таджикистан, Узбекистан из-за воды. Кыргызстан, Таджикистан из-за воды. Вот здесь плотина, по-моему, в прошлом году прорвалась.
Тоже вот все строят плотины. Этот вопрос очень острый. И вот так вот однозначно сделайте вот так, и он решится, ответить невозможно. Я думаю, этот год аномальный. И не думаю, что будет каждый год прям так же. Такие года будут, наверное, с периодичностью 10 лет. Они будут. Такие года были и в 70-х годах, и в 30-х годах. Вот жут был. Вот. Это будет. Им надо адаптироваться. Этот год будет уроком для многих. Как вести хозяйство, как делать запасы сена, как планировать производство. Это будет, многие оголтело шли на расширение, реинвестиции в свой же бизнес, расширялись. Теперь все будут задумываться, сколько есть пастбищ, какие есть запасы. Вот таким критическим ситуациям, как они могут быть готовы. И вот это озеро и эта вода, которая идет вот в этот поселок, это просто часть, отголосок, одна волосинка, скажем, всей этой проблемы. Эта проблема, она не отдельная. Она Это не... тоже про планирование, про навыки. Здесь тоже вот этому поселку надо планировать расход воды. И все. Может быть, в какой-то степени, кто дома использует воду для полива огородов, можно, наверное, переходить на капельное орошение. Но как-то уменьшать расход воды. Потому что это тенденция планеты. Это не проблема этого озера. Мы сейчас затронули очень большой пласт, вот ковырнули. На самом деле это глыба. Ваша семья здесь сколько живет в Колкейте? Сразу. Как давно? Больше 50-60 лет. Дальше 100. И все время занимались выращиванием овощей? Все, и дед, и Да, и отец? Только у нас вот шкаф висит. Только у нас. Потому что мой папа трудяга. Это получается отец занимается виноградом? Да. Семьей, да? Ну, у нас начальник папа. Как он скажет, так и будет. А это какой, тоже не знаете? Когда собираете? Попробуй. Труд у него много, скажем так. Когда начинается работа с виноградом? В апреле? Осень. А, осень? А нужно же еще обрезать его, да? Да. Его закопаем. Кузде. Осенью закопаем. Вот и көктемде ашамыз. Осенью начинаете открывать, да? Открываем его, обрезаем вот, с веревками. Вот. Они же висят, вот, видите? И вот надо будет натягивается. Сколько здесь территории еще раз? Примерно 40 соток. 40 соток? Да, где этот виноград стоит. 40 соток. Основной у нас вот такой виноград. Белый? Да, белый который. Ну, они через сентября будут готовы. Такой хрустящий. Такой сладкий. Ну, вот такой ближе к зиме, да, получается? Да. В зиме вот уже не сможете, да, вот только одну. Все, поехали. Такой сладкий будет. Видите, уже готовы почти что. Красные. А получается, все делает здесь папа один? Нет, не один. Тоже Семьи. вместе? Семьи. Что будет, если воды не будет? И если вот вам не проведут, не поставят водонапорную станцию и не будет воды, что будете делать? Что будем делать? Мы не сможем на другой поселиться, да? На другой село. Покупать придется. Как мы купим сейчас. Поливную, как покупать для полива воду? Да, мы уже поливную воду покупаем же сейчас. Платим за соток 500 тенге, 700 тенге. Приходится вот так выживать. Ну невозможно же заниматься сельским хозяйством без воды. Да, мы не занимаемся здесь в Авуле, не получается. Поэтому покупаем в других селах гектарами. Если бы вода была бы, у нас тоже могли бы расти так. Раньше было же такое. С тоннами выращивали. А сейчас такого возможности нету.
Дети в школу ходят? Қазір онлайн болып жатыр ғой, иә, оқиды мектепте. А как учились онлайн? А? Как учились онлайн? Онлайн оқымайды ғой қазір, линия жоқ вообще бізде ұстамайды. Онлайн оқығанмен телефон ұстамайды, қырға шығады. Сөйтіп раса қиналады балдар. Сет жоқ бізде, ешқандай сет жоқ. Билайнға жоқ, неге жоқ. Активке ешқандай сет жоқ. Антенна қойылмады, оны қанша жылдан бері шырылдап жатырмыз, антенна қойылмаған. Балдар қиналып жатыр оқуға. В школе вода была, когда дети учились в школе? Ходили или нет? Мынандай бачокқа құйып қоятын суды. Қаяқтан алатындарын білмеймін, содан ішеді балдар. Школа была старая. Старая болған. А теперь в этом году построили новую школу. Но еще Қазір никто не еще его не открыл. мектебіміз әлі біткен жоқ. Құда қаласа бітеді деп жатыр ғой. Вот еще льгот дегеннен шығады ғой. Ол балаларға АСП төленеді ғой. Извините. Балаларға төленеді. Бәрінде 5 бала, 6 бала, 4 бала бар. Бәрінде бар. Вот АСП алайын деп жастар жазса, әкімшілік жоқ бермейді. Сен үйіңде 2 ағаш өсіп тұр, алма ағашың бар, сен 4 тауығың бар. Кешір. Ешқандай неде жоқ, интернетті қарасаң. Даже АСП-ны паспортпен барып берсең төлеу керек. Оның заңдылығында жоқ ондай. Не выдают даже. Не выдают. Просто у тебя это 2 дерева, еще это 10 куры есть. Вот осындайлар есептеп шығады. Үлкен қызматы Ақниет. Нұржан Ақниет. Нұржан Сауырбай деген. Екінші балам. Мына үлкенім. Үшіншісі ұйықтап жатыр екен. О Аружан. Нұржан Аружан. Мына Наурыз деген. Ең кішкентайым. 7 март күні туылған бала болды. Өз сызылып қалған баламыз. Мен ол қарата алмай жатқан мына баламның жағдайы. Емдете алмай. Әкесі ішеді, жұмыс істемейді, жұмыс жоқ. Аяқта анаусы айтады, ондай дейді. Сол міне жағдайымыз осы міне, ештеңе істей алмаймыз. 4 баланың ақшасын үйде ремонттай алмайсың ғой, ауқат жеу керек, киім кию керек, мектепке бару керек болады. Екеуі мектепке барады, мына екеуі. Ана 3-ші қызыма барады мектепке. Мектепке барасың ба сен? Барамын дейді. Осылар міне осы. Менің барым осы. Ол тауық бір жұмыртқа тауып, бір ай 2 ай туады мейлі. Тумай ғой тауықтың. Ол тауықтың бәрі қырылып жатыр. Ол не істеймін басқа? АСП-ге тапсырғанда олар сенің тауығың, апаң пенсиясы бар, ағаштарың бар, соған бермейтін сала. Өркін соған 2 жыл болды, 2 жылда мен сабайды. Гүлдейді, көгер гүлдеген кезінде уже күн суық болып кетеді да, бұл ештеңе жей алмайсың, не алмайсың. Даже банкада жапқан жоқ, ешбәрі жоқ үйде банкада. Даже продуктымыз жоқ уже. Ештеңеміз қалған жоқ. АСП бермейді олар, не ақ береді? Тауық бар, сиырың бар, апаң пенсиясы бар. Апам мысалы өзінен артылмайды, өзінің аяғы бар, өзінің ауырайды. Өзім аяғым дейді, өзіңіз аяғына істетін, одан ол кісіден сұрамаймыз. Аяғыңызды істетіңіз. Не болса апам өз пенсиясын өзінде. Біз алмаймыз. Сол 4 баламның үлгетіне бола барып алып келем. Балам не больницаға жатқыза алмаймын, жүгіріп үйтем. Ештеңе істей алмаймын балам. Мына ең кішкентайым. Біреу ұйықтап жатқан екен. Оятсаң шыңғырып жылап, бой бермей кетеді ол қыз. Кішкене долғауы бар осы қыздың да. АСП ешқандай бермейді мысалы. Тауың бар, жұмыртқа туады, ағаш. Ағаш жеміс беріп жатқан жоқ маған. Бегерге тұр. Мына машиналарым бегерге тұр әшейін. Жаңғақ. Что вы дальше будете делать? Если не перекроет эта карьера, ну все, выйдем на митинг, все. На митинг пойдете? Закроем. Закроем. Сказали, что на месяц, да? Да, они сказали только взрыв остановить. На месяц. А камни копают, он уже глубину. Все воды там собирают зимой. Они на улицу. Еще вот одна проблема. Откачивают. Бір айға жаптық деп жатыр, взрыв жасамаймыз деп. Олар бір айға жететін тасты уже жарып қойған дайын. То, что мы здесь прекратится вот это взрыв. Митинг? Да?
То есть пугают, что посадят, если вы выйдете на Вот, конечно, прямо так пугали вчера. Бас кеше бізді солай қорқытты олар. Айтты, егер сондай жасайтын болсаңдар, прокуратура заң айланысып, бәріңді апарып жабады, отырғызады деп бізді қорқытып жатыр былайша айтқанда. Тек қана бізді алдауменен, әшейін басымыз сипап, тек қана спокойствие деп отырғызып жатыр. Еще ваши вот сегодня односельчане говорили, что качество воды очень плохое, да, из-за этого... Конечно, плохой. Мына жердің барлығы взрыв болғаннан кейін сөзді ядовитный таңаға взрыв шаткеде ядовитный состав бар. Сол составтар суға сіңіп, біздің ішіп отқан суымызға керек болса залалын тигізіп жатыр. Омен айланысып жатқан бір адам жоқ керек болса. Денсаулығына енді қазір көп жастар, кейбіреулері нашар туылып жатыр, нәзік туылып жатыр. Балдар көбісі керек болса ауырып жатыр. Оған көңіл болып жатқан ешкім жоқ. Көп адамдар 50-60-қа келмей давление болып ауырып басып жатыр. Осының бәрі осының зардап, экологияның зардабынан болып жатыр. Осы зардаптан ауырып жатырмыз. Бұрын біздің аталарымыз 90-100 жасап өткен. Қазір 67-ке жетпей, кәрия кісілердің бәрі өліп кетіп жатыр ғой. Әсіресе вот подростки, жас балдар қатты ауырып жатыр, көп ауырады. Әсіресе сол жас балдардың мына зрениесі, көру жаңа қабілеттері төмендеп, қазірдің өзінде 7 жасар, 10 жасар балдар көзіне ашки тағып жатыр. Мысалға мен ашки тағып жатқан, солар ашки тағып уже ауырып жатыр. Осындар осы экологияның кесірі ғой. Можете, как вы думаете, если все-таки работы будут продолжаться, насколько хватит воды? Если течение 1-2 жылдың ішінде бұл тоқтамаса, осы биыл тоқтамаса, 1-2 жылдан кейін вообще здесь вода не будет. Ешқандай су болмайды да, ешқандай су бармайды да. Біз засуха без вода сусыз қаламыз. Әңгіме сол. Біздің мақсатымыз, жаңағы 18 ауылдың мақсаты, 6000 тұрғынның, 25000 халықтың мақсаты, мына цемент заводтың мына тас алатын жері жабылсын.